Аты жөні Сара Қайрақбаева. Жасы 11-де. Мектебі нөмірі 18-ші орта мектеп. Хобби – сурет салу. Фехтование ежелгі Римде сарбаздардың бос уақытында айналысатын жекпе-жек өнер түрі болса, кейін уақыт өте келе ол әлемдік спорт түріне айналды. Ал бүгінде бұл спорт түрі елімізде енді ғана қанат жайып келеді. Осындай өнерді шебер меңгерген кішкентай қыз Сараның да бұл спортқа деген құлшынысы ерекше. Менің атым Сара Қайрақбаева. Мен 18-ші мектепте 6-шы сыныпта оқимын. Мен фехтованиемен 2 жыл айналысамын. Мен Алматыға бардым, чемпионат республикасында 3-ші орын алдым. Біздің тренер Болат Шарибаевич жақсы тренировканы өткізеді. Жаттықтырушылардың айтуынша, қанжар, қылыш, рапира, семсер сияқты суық қару түрлерімен жекпе-жекке түсетін семсерлеушілер 4-7 сынып аралығында қабылданады. Спорттың бұл түрі мемлекеттің қаржыландыруында. За это время 2005 жылдан бері 18 спорт кандидатының 7 спорт шеберлерін дайындап келеміз. Жуырда Қазақстан халқының 24-ші спартакиадасында қыздарымыз 3-ші орынды жеңіп алды. Ең жас қызымыз Сара 9 жасынан бастап спорт түрімен айналысып келеді. Фехтованияның арнайы киімі де бар. Бетті қорғаушы маска, қолғап, үстінде электр тоқ өткізгіш киімі. Бұл тоқ өткізгіш киім не үшін керек дейтіндерге, қарсыласқа соққы тиген жағдайда арнайы цифрлы жәшіктен кімнің бірінші болып соққы жасағандығы көрініп тұратынын айта кету керек. Спорттың бұл түрінде ой жылдамдығы мен қимыл қозғалысының жылдамдығы қатар шапса, жеңіс қашанда басып озбақ. Осы қағиданы ұстаған Сарасында жерлесіміз де болашақта талай белестерді бағындыратыны сөзсіз. Гүлсім Дүйсенбаева, Алтынбек Дәуітов, Арайлы таң.